Армысыздар, қадірменді көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Бүгін хабарымызда 1986 жылғы Желтоқсан көтерілісі туралы түсірілген Алла жар фильмінің режиссері, соңғы кездері көрінбей кеткен Қалдыбай Әбенов жайлы айтамыз. Құрметті студия қонақтары, қош келіпсіздер. Қазір Қалдыбай аға жайлы бейне сюжетті көріп алайық. Экранға зер салыңыздар. Қалдыбай Әбенов 1951 жылы оңтүстік Қазақстан облысы Мақтарал ауданында дүниеге келген. Қарапайым шаруа отбасында тәрбиеленді. 1981-86 жылдары Мәскеу қаласындағы Бүкілодақтық мемлекеттік кинематография институтын бітірген. Студенттік кезінде оннан аса фильмге сценарий жазып, қоюшы режиссері болды. Ол қалың қазаққа Алла жар фильмі арқылы танылды. Фильм 1988 жылдан бастап 1996 жылға дейін түсірілді. Алла атымен аталғандықтан да көптеген қиындықтардан аман өтті. Актерлер қақыған қыста жалаң аяқ ойнаған. Бір ғажабы, ешқайсысы ауырмақ түгілі бірде бір рет түшкірмеген. Бұған қоса көркем туынды сәуір мамыр айларында қолға алынды. Ал фильмге жастардың қарды жалаң аяқ кешетін эпизодтары қажет болған. Жаратқанның кереметін қарамайсыз ба? Мамыр айында қар жауып, таға айымыз оңнан туды дейді Қалдыбай Әбенов. Қиын қыстау кезеңді айқын суреттеген бұл туынды Желтоқсан көтерілісіне қатысушыларды ақтап алуға үлкен үлес қосты. Қалдыбай Әбеновтің сценарийімен түсірілген Шәкәрім, Жалаңтөс Бахадыр фильмдері де көпшіліктің көңілінен шыққан. Жалаңтөс Батыр тек қазақтың ғана емес, бүкіл түркітілдес халықтың атағын араб, үнді елдеріне дейін асқақтатқан дарынды қолбасшы. Жалаңтөстің Орбұлақ шайқасында ерлік көрсетіп, жоңғар әскерін жеңуі, Самарқанда аты әлемге танымал сәулетті ғимаратты салған тұсы фильмде шебер суреттеліп, әсерімен көпшілікті баурап алған. Қалекен қазақтың ежелгі киім өнері, соның ішінде бас киімдер туралы Хақ Нұратты ғылыми этнографиялық еңбектің Ұлы Шайқас, Махамбет, Аңсаған Ару Арманым, Тамұқ, Шаңырақ Шайқасы сынды көптеген сценарийлердің де авторы, халықаралық республикалық фестивальдердің лауреаты. Бүгінде өнер майталманының композитор Шәмші Қалдаяқовтың тағдырына арналған әуен ауылдан келген қазақ қыздарының өмірін суреттейтін қарағысында тағы басқа сценарийлері бар. Алла амандық берсе, әлі әр қазақтың намысын көкке көтеретін талай фильм түсіретіні хақ. Тамаша, мінекей Қалдыбай ағамыздың бүгін студиямызға туған әпкесі келіп отыр. Алтын апай, қош келдіңіз. Енді өздеріңіз отбасында қанша ағайындысыздар? Үшеуміз. Осы кино әлемінде жүрген осы Қалдыбай аға ғана ма? Иә. Негізі қандай бала болып еді? Осы киноға жас кезінен құштар болды ма? Жас кезінен иә, сондай не өз бір өжет, сондай бір қайсар, сондай бір не болды, сондай шыншыл. Сондай болып өсті ғой енді. Бұл мамандықты өзі таңдады ма? Қалай келді жалпы? Өзі таңдады. Бұл мамандық өте қиын келді болған. 6 жыл бойы со Москваға барып, жылда барады, жылда келеді. 6 жыл әйтеуір әупірмен түсті әйтеуір жаршы. Сол 6 жыл түсіп, өнке соны бітіргенен кейінде, со жақта қал деген ғой жетекшілер, орыстар. Бірақ ол қалмай, мен еліме барам, жеріме барам, жерімнің кино әлемін көтеремін, қазағымды жаңа әлемге не жасаймын деген. Бірақ енді осы кезде мына Алла жар деген Желтоқсан болды ғой несі, көтерілісі. Сол как раз мынау кездесіп қалды да, осы мен айналысып, осының соңында жаңағы жүрді ғой енді Желтоқсанның кәдімгі ызғарының бәрі соның мойнында болғандай болды ғой енді. Ал түсірілген жаңа киноларын көрдіңіз бе өзіңіз? Енді басында көрдік қой, ана бір неме премьера болды, қайсы еді мынау фильм? Соларында болдық, одан кейін жоқ, көрген жоқпыз. Фильм демекші, енді осы Алла жар фильмі жаңағы өзіңіз айтқандай осы Желтоқсан көтерілісіне қатысқан жастардың кейін ақтауына көп септігін тигізіпті. Мына 1986 жылы Желтоқсан көтерілісінен кейін көптеген жастарды бас бостандығынан айырды ғой, 60 жасына дейіндер. Мына темір тордың ар жағында ит жеккен жаққа қарай айдаған кезде, біз сол жерде жазамыз өтіп жүрген кезде, сол жерде біз ойлайтығымыз осы бізді осы абақтыдан бізді шығарып алатын, бостандыққа шығарып алатын ағаларымыз бар ма екен деп
соны күтіп жүргеміз. Енді 89-шы жылы бостандыққа шыққаннан кейін, үйге оралғаннан кейін бір таныстарымыз арқылы естідік, Қазақфильм киностудиясында бір режиссер жігіт осы желтоқсандықтарды жинап кино түсіргісі келеді деді. Яғни 1989 жылы Қазақфильм киностудиясының 250-ші бөлмесінде Қалдыбай ағамыз бүкіл желтоқсан көтерісінде қатысып сотталып келген балалардың басын қосады. Басын қосады да сол жерде алғашқы бұрын соңды болмаған кеңестер одағында бұрын соңды болмаған желтоқсан ұйымы құрады. Қалдыбай ағамыз ол осы желтоқсан ұйымының негізін қалаушыларының бірі. Соның ағамыздың ұйымдастыруымен. Енді сол жерде алғашқы рет Қалдыбай ағамызбен танысқан кезде Қалдыбай ағамыз бізге былай деп айтты: "Мен мақсатым осы Алажар деген фильмді жарыққа шығару, сендердің тағдырларың туралы желтоқсан көтерілісінің шындығын халыққа жеткізу мақсатында мен сендермен бірге жұмыс істеуім керек" деді. "Ол үшін маған дерек керек" деді. "Мен дерек бойынша барлық ақиқатты ашып беремін" деді. Сосын біз деген бір топ желтоқсандықтар арасында өзім бар, Құттыбек Аймаханов, Аманжол Нәлібаев, Хасен Қожахметов, Құрбанбай Қалмұратов, Жансая Сәбитова апаларымыз бәріміз алғашқылардың бірі болып сол желтоқсан ұйымын құрған кезде бүкіл Қазақстан бойынша Қалдыбай ағамыздың мына қолдауыменен бүкіл Алматы Қазақстан бойынша желтоқсан көтерілісіне қатысқан адамдардың, жарақат алған адамдарды іздей бастадық сол жерде. Енді сол заманда еске алып көріңіздерші, 1989 жыл. Колбин Қазақстан тақта отыр әлі. Әлі отыр. Репрессияның қызып тұрған жері, қызып тұрған кезі. Көптеген адамдар қорқып отыр. Желтоқсан туралы ешкім айтқысы келмейді. Әрқайсысы өзінің қызметі үшін, оқуы үшін, тағы басқа үшін, отбасы үшін қорқады. Бірақ біз деген оған қарамастан өзіміз сеніммен қарадық, бұл фильм жарыққа шығу керек деп көптеген мына басында зауыттарға, жатақханаларға барып біраз адамдардан арыз жинап алғанбыз. Басы жарылған, зорланған, итке таланған сияқты. Соған қарап Қалдыбай ағамыз Алажар фильм түсіре бастады. Бұл фильм жарыққа шыққан кезде, шығарар кезде Қалдыбай ағамыздың мына аяғынан шалушылар өте көп болды. Біресе киностудияға жібермейді, біресе светті өшіріп тастайды, біресе мынау көлік мәселесін әйтеуір бір сылтау табады. Сондықтан бұл фильмнің осындай 88 жылдан 96 жылға дейін ұзаққа созылып кетуінің себебі бірден бір. Әуелде көптеген мына жоғарыда отырған қоғам қайраткерлері, ел ағалары, мына біз өзіміз желтоқсаншылардың өзіміз осы Қалдыбай ағаның осы Алажар фильмін жарыққа шығаруы екі талай шығар дедік. Бізде бірақ Қалдыбай ағаның өзінің сенімменен жігерлігінің арқасында Қалдыбай аға айтты, мен қайткенде де шығарам деді. Қайткенде де жарыққа шығарам. Мүмкін кейбір жерлер ұнамайтын шығар, бірақ мына фильмнің кейбіреулеріне ұнамайтын шығар кейбір адамдарға деді. Бірақ қайткенде де шығарам деді, бірақ ол айтқан мақсатына жетті. Қандай? Ең соңында кейбір бір үміт үзілген кездерде болды. Мұны мен өз басым осы Алажар фильмінде режиссердің көмекшісі болып істедім. Қалдыбай ағамызда. Сол кезде мен өзімнің көзіммен көрдім. Мына Қазақ фильмге барған кезде, озвучка жасаған кезде сылтау қылып светті өшіріп тастайды. Немесе басқа біреулерге беріп қояды кабинетті. Алдын ала біз келісіп қоямыз ғой. Осындай уақытта біз монтаж жасаймыз, озвучка жасаймыз деген кезде. Мысалға бір мысал келтіретін болсақ, мына Алажар фильмінде бір орыс дәрігер, бас кейіпкер Азатты мына жедел жәрдем көліктің ішінде алып жүріп бара жатады. Сол эпизодты озвучка жасау үшін бізге екі аптадай уақыт кетті. Соның өзіне екі аптадай уақыт кетті. Кейбір актерлардың интонациялары, кейбір актерлардың дауыстары, кейбір актерлар басқа да бір себептермен келмей қойды. Жақсы, ол түсінікті енді. Жалпы фильм жаңағы бүкіл желтоқсанға қатысты мына жаңағы шындықты ашып көрсете алды ма? Көңілдеріңізден шықты ма фильм? Шындықты ашып көрсете алды. Біз Қалдыбай аға екеуміз осы жеке
отырып әңгімелескен кезде кейбір жерлерде әрине көңіліміз толмайтын жерлері бар. Қалдыбай ағамыз айтады, егер де мен сол кезде менің аяғымды шалмағанда, ең болмалы мен қазір денсаулығым жақсы болғанда, мықты болғанда, мен мына Алажар фильмді қайтадан түсірер едім. Басқа форматта, басқа жолмен деп. Бірақ дегенмен де Алажар фильмі халқымның, қазақ халқының көңілінен шықты. Әсіресе жастардың бойынан осындай үлкен мына патриоттық сезім оялатты мына Алажар фильмі. Қазір бұл фильмді ғаламторда бар ма? Көре аламыз ба? Ғаламтор арқылы көруге болады. YouTube-тан Алажар деп терсеңіздер, осы Алажар фильмінде Қалдыбай Әбенов десеңіздер де шығады. YouTube-тан қарауларыңызға болады. Бірінші, екінші сериясын. Жақсы, түсінікті. Көлбай аға, енді өзіңізді әңгімеге араласып отырсаңыз, жаңағы Алажардан бөлек тағы да бірнеше туындылар болыпты ағаның. Қалдыбайдың Алажарға деген түсірген деректі фильмдері бар. Оның қай-қайсысы да қалып қонады. Негізі ана оқу жүрген кезде түсірген бастан, иә. Қалдыбайдың Мәскеуде оқу жүрген кезде Юрий Николаевич Озеров деген ұстазы болған. Ол Қалдыбайды басқа студенттерге үлгетіп отырған. Сендер кино түсіруді мына Қалдыбайдан үйреніңдер. Бұл менің болашақ классигім деген кино қылады. Кейін оны Горький атында киностудияға алып қалғысы келген. Бір эпизод бар. Қалдыбайды Озеров Москва үшін шайқас деген кино түсіреді. Қалдыбай көмекшісі. Сосын Қалдыбайға айтады, мынаның ішінде бір қазақ бар дейді. Сол қазақтың рөлін сеңгенесі мына сценарий оқып шық дейді. Оқып көрсе, сценарийді жаңағы сценарий бойынша ол сатқын қазақ екен. Сосын Қалдыбай айтады, Юрий Николаевич, мен мына рөлді ойнамаймын дейді. Неге? Өткені Москваны қорған қазақ, Панфилов дивизиясы қорған. Қазақ мында қорқақ не болған жоқ, мында сатқын болған жоқ. Сіздің мына сеніңізді келмейді. 28 батырдың ішінде 4-і қазақ. Сөйтеді алдына қойып, бас тартып алдына қояды. Сосын Николай Озеров екеуі сөйлеп біраз сөзге кеп қалады. Қалдыбай есін тазайтып кетеді. Сосын бір аптадан кейін Николай Озеров қайтадан шақырады, кешіріңіз. Сосын айтады, Қалдыбай онда мына сценарийді оқы дейді. Сосын Қалдыбай оқып шығады, қараса ол батыр қазақтың несі екен. Кәдімгі танкіге гранатты алып, қарсы жүгіріп, танкіге жаңағы гранат лақтырып, танкіні тоқтататын сондай батырдың несі екен қазақ. Бұны ойнайын дейді. Сөйтіп сол рөлді ойнап шығады. Сол рөл тамаша шығады. Николай Озеровтың өзі кеп құшақтап, бетінен сүйіп, тамаша ойнадың дейді. Кейін Советский экран деген журнал бар. 1985 жылғы несінің бір санында соның бірінші бетінде Қалдыбайдың сол гранат лақтырып тұрған суреті бар. Шыққан. Ал енді ең басты туындысы Қалдыбайдың желтоқсан көтерілісі туралы түсіргені. Қалдыбай бұл жаңа Ерлан айтып отыр ғой. Бұл фильм негізі басқа аяғы 4,5 сағатқа созылатын кино. Соны кейін шегеріп, 2 сағаттың аяқ бірана келтірді. Бірақ 4 сағаттың нұсқасы бар. Сонда кім желтоқсан қатысты, кімдер азап шекті, кім қай түрмеде болды, қандай не көрді, тергеуде қай жерде болды, бәрін солардың айтуымен түсірген фильм. Бұл фильм желтоқсан фильмі бұл. Желтоқсан Алажар фильмі. Бұл деректі эпопеялық фильм. Егер қарай білсең. Сосын дәл осының деңгейінде желтоқсан туралы түсірілген бірде бір кино жоқ. Басқалары бар түсіріп атқан, анау мынау, ол дейсіз желтоқсан тақырыбына мүлдем келмейді. Ал мынау нағыз желтоқсанның өзі. Көргенде бұл өте ауыр кино. Бұны былай жайбарақат көру бұл өте қиын нәрсе. Қалдыбай Әбенов ішкі істер министрлігіне барады. Сөйтіп біз осы наркомандар туралы кино түсірейін деп жатырмыз. Соған сіздер бізге 4 машина беріңіз, грузовой дейді. Сол наркомандарды артып, біз қаланың сырын жабырып тастаймыз дейді. Мақыл деп 4 грузовой машина береді. Кәдімгі әскери машина ғой сол жағы. Сонымен жастардың бәрін соған артады. Сөйтіп алып кетеді. Сөйтіп анау Алматыдан бір 30 шақырым жер шыққан екен, терең сай жағы, студенттер айтқан сай. Мына сайда біз тастады деген жер, сөйрегі біледі. Сонда машина 4 машина қатар тұрады. Сол кезде бір капитан жүгіріп келеді оған. Сен кімді алдап тұрсың дейді. Сен бізді алдамай тұрсың дейді. Мына наркомандар емес. Мына сені сұратқан желтоқсан көтерілісің жастар дейді. Біз дәл осы жерде осы жастарды осып тастағанбыз дейді. Мына дейді. Сосын айтты, ақыр сен білдің ғой дейді. Онда өз рөліңді өзің ойна дейді. Сосын айтты, ана жерге бір түкіретті. Сосын барады жаңағы өзің рөліңді ойна. Жаңа енді көтеріп самасап алмашына ғой. Жастар тастардың бір жағы неде экранда бар. Дұрыс ананың бар, көрсеткеннің бар.
соның бәрін неге тастайды, шұқырға тастайды мінекей. Қалдекен бұл тұлға, ұлттық тұлға. Қалдекен ол ғалым емес, қалдекен ол кандидат емес, доктор емес. Аға, енді... Ол билікте де болған жоқ, ол тұлға. Ол өзің осы алашар ақылы ісімен, ұлтқа деген сүйіспеншілігімен, азаматтық ісімен тұлға болады мінекей. Жақсы, аға, енді бұл фильм, Аллажар фильмі шықпай қалды ғой, мына басқа жаңағы Шәкәрім деген кино түсіріпті, Жалаңтөс Бахадыр, ол фильмдердің тағдыры не болыпты? Ол фильмдердің бәрі қазір қазақ фильмінесінде жатыр. Жалаңтөс Бахадыр туралы фильм қазір көп шықпайды. Білмеймін оны қай уақытта, мен мүмкін беріп атқан шығармын. Жақсы, ол фильмді ойнаған Ергенбай ағамыз да келіп отыр бүгін. Өнер адамы? Шынайы, нағыз шын өнер адамы? Ол Алланың қалауымен ғана болады. Мен Қалдекенді сол адамдардың қатарына жатқызам. Қалдекен осы желтоқсанда әрине мен болған жоқпын, бірақ Жалаңтөсте Жалаңтөстің өзін ойнадым. Оған себеп болған сол баяғы желтоқсанның әсері болады. Бәріміз сол желтоқсанға қатысқан қазақтармыз. Біз 17-сі күні міндетті түрде алаңда жолығатынбыз жыл сайын. Жыл сайын жолығамыз. Мен өнер адаммын, ол да өнер адамы, екеміз жаңа жерде құшақтасып көрсеміз міндетті түрде бөлек. Жыл сайынғы 17-ші желтоқсан күнгі кездесуіміз Қадакенменен. Жалаңтөс Бахадырды қойған кезде ойланбастан жаңағы рөлді маған берген. Мен қалада жоқпын ол кезде, басқа сүйемкімен сыртқа шығып кеткен едім. Бір жетіде осы тосқан мені. Келдім, келбім, Ереке, мен сізді тосып отырмын, роліңіз дайын, бастағалы отырмын. Мені кейде балдыма сценарийін берді. Соны менен бастап кеттік. Бұл фильмді қойылудың барысында да өте үлкен қиындықтар жолықты тағалдымызды. Ол не? Біріншіден, қазақ фильмнің басшылығы ақшадан қысты. Ең бірінші мәселе. Өте аз көлемді ақша берді. Және сол кезде кинода ойнаған жаңағы үлкен-үлкен ағаларымыз Тұңғышбай Жаманқұл сияқты, жаңағы үлкен ағаларымыз тағы да басқа да үлкен актерлер болды. Сол кісілер тіпті ақысыз ойнап берді. Соның бірі менмін. Жарайды деп келістік бәріне, Қалекең үшін келістік. Өйткені Қалекеңнің істеп жүрген еңбектері оған дейін бізге белгілі, кім екені белгілі. Қандай жағдайда жүргенінде бізге белгілі, сондықтан біз оған бірден келістік. Соны менен жасап шықтық, Алла жар болып, жаман болған жоқ фильм. Көңілден шықты. Ол кісі ойын жеткізді ол жерде. Енді Жалаңтөстің кім болғанын сіздер білесіздер ғой. 40 жыл әмір болған адам. 40 жыл бүкіл Орта Азияны билеген патша. Ол да өзіміздің қазақтың қанынан шыққан азамат. Енді Жалаңтөс батырдың ұрпақтары келіп бұл фильмді шығарайық деген бір ұсыныс болмады ма? Олар да жүгірген шығар енді. Ол кісілер жүгіргендей болды. Иә, олардан да кейін біз фильмді түсіріп болғаннан кейін көрдік, байқадық. Ол кісілер де кәдімгі жаным қалмай жүгіріп жүрген азаматтар болды, көмектескісі келіп жүрген азаматтар болды. Бірақ сол қаржы мәселесіне келгенде бәрі кішкене тартқыншақтап, кішкене осы мәселеден кішкене қиындықтар көп. Түсінікті. Ереке, енді Қалекең жағдайын жақсы білесіз ғой, бұл фильмнің видеосы сақталмай қалған дейді. Неге бұлай болды екен? Соны мен де өзім түсінбей отырмын. Қалдыбай ағаға барып араласып тұрам ғой, денсаулығын біліп. Осы төңірегінде әңгімелесеміз. Бұл видеоның өзі Қалдыбай ағаның өзінде өзі жоқ болғанын мен таң қалып отырмын да. Сосын өзім Ергенбай ағадан сұраймын, Ергенбай аға басқадан сұрайды. Сосын тағы бір кісілерге берген екен, біз оларға телефон шалып, соның видеосын беріңіздер іздесек, олар да бір жерден жоғалтып апты да. Соны біз деген қазір таба алмай отырмыз, Құдай жар болса, енді соны бірдеме қылып, қайткенде де табуға тырыса екен. Ол енді шығарамын деп, біраз кісілердің алдына апарған шығар мүмкін бір жерде. Өзі аздана мен шықты да бұл. Аздана мен шықты да, әрқайсымызға бізде бір-бірден берген. Біздерден сол жаңағы көрермін деген адамдардың біреуі алды да, содан кейін таппай қалды. Ақыры іздеп, соның бірде бір данасы қазір қолымызда жоқ, өкініш көрдім. Ереке, Қалдыбай ағаны соңғы рет қашан көрдіңіз? Соңғы рет мен бір жыл бұрын ғана көрдім.
бірақ телефон арқылы сөйлесіп тұрамыз. Телефон арқылы, өйткені анда сенде қалын біліп тұрамыз. Қаражат демекші. Ала жарды кеңізді жүргенде қаражаттан қатты қысылған. Бір жағы қаражаттан жоқтығынан ұзақ созылып кетті кино. Сонда бір көмектескен жігіт Қалдыбайға. Матай қорының президенті Ізбаев деген жігіт екен. Жанат Ізбаев деген. Ол желтоқсан көтерілісіне қатысқан жігіт. Қалдыбай сұрта берді. Және ол университет шығарған кезде Қалдыбай оны университет шығармаға күшін салып, соны алып қалған. Бірақ кейін ұмытып кеткенде оны білмейді. Қалдыбайды ол жақсы біледі. Кейін екеуі танысқан кезде естен түсіре алмай қойды Қалдыбай. Қайдан көрдім, не қылдым білмейді. Қалдыбайдың көп көмегін көрдім. Көмегін көрген. Сосын Қалдыбай айтты, аға, мына түсіріп жатқан киноңыз өте жақсы. Мені қандай көмек керек дейді. 400 мыңдай ақша керек дейді кемінде. Болды аға дейді. 400 мыңызды мен бүгін ертең аудартамын дейді. Сосын бухгалтерін шақырды, тез 400 мыңды аудар дейді. Сөйтіп сондай жігіттердің көмегімен, сондай жігіттердің қолдауымен фильм шықты. Фильм шықты. Иә. Оны да айтып қою керек шығар. Жақсы, рахмет. Енді осы жерде Қалдыбай Әбен ағамыз қазір не істеп жүр деген сұрақ туады. Менің әріптестерім барып Қалекеңнің жағдайын біліп қайтты. Экранға зер салыңыздар. Қалдыбай Әбеновтің бүгінгі халі. Осыдан 7 жыл бұрын инсульт пен инфаркты қатар алған өнер иесінің жағдайы күн санап нашарлап барады. Бүгінде дәрі-дәрмектің арқасында ғана басын көтеріп, қозғалып жүр. Денесінің бір жағы сал болып қалғандықтан өз еркімен киіне алмайды. Адам көмегінсіз серуенге де шыға алмай қалған. Бірақ қалдағаның өкініші басқа. Бұл өмірде бәрі өтпелі. Байлық та, билік те бәрі өтпелі. Бірақ өкініш қана қалады екен. Адамды дейді, оның неге аттың арнаған. Сол сияқты, әрине, сондай өкініштер менде көп. Ол өкініштер көп деп отырғаным. Мен өзінің халқыма деген еңбегімді дұрыс сіңіре алмадым. Айтайын деген ойымды жеткізе алмадым. Жасайын деген жұмыстарымды жасай алмадым. Қалдыбай Әбенов аяда үйде жалғыз өзі тұрып жатыр. Тар бөлмедегі төрт қабырғаның өзі өкпеңді қысып, еңсеңді түсіреді. Ал елге танымал адамның дәл осы жерде өмір сүріп жатқаны жүрегіңді мүлдем езіп жібереді. Есігі қираған ескі шкаф, пердесіз үңірейген терезе, шаң тозаң басқан жатын орын, жұпыны дастархан. Қалдыбай аға күні бойы қарашаймен асқазанын алдайды. Үміт жібі күннен күнге жіңішкеріп барады деген Қалдыбай Әбенов қазір Алла жар тағдыр атты кітап жазып жатыр. Бұл қазақ өнеріне бойы бетін бұрып жағы келешекте қазақтың өнерін көтерем деген, рухани құндылықтарды көтерем деген жас ұрпаққа өте қажет. Неге? Өйткені мен айтам, ей, біз қазақты қазақ қолдауды үйренуіміз керек. Қазақты қазақ шалмау керек аяқтан. Оның өзегін ашытқан, жүрегін жұлмалаған қасіреттің жалғыз емшісі бар. Ол қалдағаның ғұмыр бойы жан тәнімен сүйген қазағы. Өкінішке қарай, режиссер Қалдыбай Әбеновтің бүгінгі халі осындай. Бұдан хабардарсыздар ма? Енді қазір міне әріптестерінің бірі Қалел аға келіп отыр, енді режиссер ретіндегі. Қалел аға, хабарыңыз бар ма бұл жағдайдан? Хабарласып тұрасыз ба, қал жағдайын сұрап? Қалдыбай қазақ кино тарихында осы Алла жар еңбегімен қалады. Мына нәрсені айтуымыз керек. Жаңа жігіттер айтып жатыр ғой, желтоқсан туралы біраз кино бар деп. Шынында Талғат Теменов түсірген Қызғы шықсы бар, Алла жар болса да Қалдыбай түсірген. Одан кейін деректі кино, мен білетін бір 3-4 кино бар. Алғашқы деректі кинолар сол желтоқсан жігіттері түрмеде жатқан кезде соларды наркоман шпана деп көрсетті. Алғашқы шыққан кинолар. Еркін Сыздықов деген бізде қазақ телефильмде бас редактор болған сол түсірген кино білемін әлі есімде. Одан кейін 90 жылы мен Әбірбектің Әлиевті шақырып алып, сол кезде мен Замана шеру деген кино түсіріп жатқан болатын. Соның ішінде бір эпизод осы желтоқсанға байланысты.
Желтоқсан желі әнін бердім мен сонда. Енді әрбір өнер адамы, ол егер суреткер болатын болса, ол өз заманына жауап беруге тиіс. Осы тұрғыдан алғанда, Қалдыбайдың ерекшелігі оған дейінгі басқа, одан кейінгі түсірген желтоқсан тақырыбы, бұл өзі бір жағынан жаңағы қызық тақырып қой. Ақша деп өлінеді, басқа да жаңа атағы да алғысы келеді ғой ол бешаралар. Бірақ олардың жүректері жетпейді ана киноны түсіруге, рухтары жетпейді. Содан баратта билікке бетіне тура қарап тағы айта алмайды. Міне, сол кинолардың бәрі бір жақ, қызғыш құста Талғат режимесін, онда да қазақ жігіті мен орыс әйелінің арасындағы тағдыр арқылы берген. Ал енді сол желтоқсан оқиғасының ішінде тікелей қатыспаса да Қалдыбай. Бірақ сол оқиға болған кезде соның басқасында жүрген азаматтарды жанына алып алып, сол оқиға болған жердің бәрін аралап жүріп, және сол куәгерлерінің енді ең қиыны жаңағы қатысқан жәбірленуші адамдар ғана емес, соларды жәбірлеген адамдардың барлығы көздері тірі, және солар билікте отырған кезде түсірді бұл. Сондықтан бұл киноның жағдайын ауыр болатыны. Бұл таяқтың бір ұшы. Яғни бір жағы өзінің қоғамда болып жатқан процесті өзі түсіріп отыр, және соны суреткер ретінде беріп отыр. Аға, енді осы мына әріптестер, мүмкін режиссерлар, актерлардың тарапынан, немесе жалпы қазақ фильмі тарапынан қандай да бір көмек бар ма, аға, беріліп жатыр ма? Енді дәл қазіргі билікке Қалдыбай сияқты адамдар керек емес. Өйткені біздің заманымыз өтті десе болады. Біздің одағымыз бар, Қазақстан кинематографистер одағы деген одағы. Ол да соның мүшесі, мен де мүшемін ғой. Бізді бұрын әйтеуір жаңа жылда бір рет сыйлап тұратын. Ол да қалды қазір. Жақсы, рахмет. Ереке, енді жаңа халін көріп отырмыз ағаның. Неге бұндай жағдайға түсіп қалды? Неге бұндайға жетті? Желтоқсан мұзғары ғой бәрі. Енді Алажар деген сол кезде Қалил ағаларымыз дұрыс айтты. Сол кезде Колгин тақта отырған кезде басқа режиссер қолға алмас еді бұны. Бұл Алажар фильм тура Қалдыбай аға сияқты түсіру үшін. Енді Қалдыбай ағамыз, мысалы, біз 86 жылы желтоқсан көтерілісіне қатысып, одан бас бостандығымыздан айырылып, 6 жыл, 7 жылға сотталып, 2 жылдан астам түрмеде отырып, солдай қиыншылығымызды көрсек, Қалдыбай ағамыз бізден одан аса көп қиыншылық көрді. Осы Алажар түсірілімде. Денсаулығынан, енді психикалық жағынан, біз сол Қалдыбайға Алажар фильм түсіріп атқан кезде біз өзіміз таң қалатын, қайран қалатынбыз, таң қалатынбыз. Қалеке не деген энергияңыз, мықты адам, басқа біреу болса бұны баяғыдан бері қалдырып кетеді ғой деп. Осындай жағдайға шалдыққан себебі мына Алажар фильмін телеарна арқылы көрсетпеуі. Қалдыбай ағаны сол қатты шыққан шығады. Үкімет мойындамайды Алажар фильмін. Үкімет тарапынан Алажар фильмінің өзіне әлі саяси құқық баға берілген жоқ. Үкімет тарапынан бүгінгі күнге дейін. Алажар фильмін оған Қалдыбай ағамызды көптеген біраз адамдар мемлекеттік сыйлыққа ұсынды. Өзіміздің арамыздан зиялы ағаларымыз соны. Зиялы ағаларымыз деп отырмыз ғой, жоғарыда отырған белгілі ағалар. Сол Қалдыбай ағамыздың аяғынан шалысаған не керегі бар бұл? Атақтың деген кезде Қалдыбай ағамыздың намысына тиді бұл. Көре алмаушылықтардан. Ереке, біз былтыр бар болса арнайы репортажға түсіргенбіз ағаны, ол кезде сәл тың болған. Соған қарағанда жағдайы күннен күнге нашарлап бара жатқан сияқты. Негізгі диагнозы қандай? Қандай ауру? Енді Қалдекең айтады ғой, мына журналистер келейін деп жатыр. Немесе бір басқа бір таныс ағаларымыз келейін деп жатыр. Сен қал жағдайын біліп қайтамыз, кіріп шығамыз деген кезде Қалдыбай аға алдын ала дайындалады. Ана көріп отырсыздар ғой, үлкен гормоналдық қымбат-қымбат дәрілер бар. Сол дәріні ішкен кезде кішкене бойына қуат берген кезде сол адамдарды қабылдайды. Ол бір жарты сағаттан, бір сағаттан қайтадан әлсірей бастайды.
елдің бәрі кетіп қалғаннан кейін қалды баяғы бөлмеде жалғыз қалып тағы да қиналады. Ол жұрттың алдында осылай отырғанмен бірақ көп нәрсені білдіргісі келмейді. Асқақ рухты болғаннан кейін мен әлі күнге дейін осы қалды баяғының жағдайына қарап отырсам, енді мен де таң қалып отырмын, мен не деген мықты адам. Осындай жағдайда отырып қалды баяғы айтады, мен Алашыр фильмінің жалғасын түсіріп, мына съемочный площадка дейді ғой, сол жерде өліп кетсем арманым жоқ дейді. Осы күйімде, осы деңгейінде тағы да фильмді, осы Алашыр фильм жалғасын түсіріп кетуге мен барып күшімді салам деп. Осындай жағдайда ғой. Осы жерде тағы қосымен қасыр қалдыбай қалай осындай жағдайға келді. Қалдыбай тек жанын Алашыр үшін ауыртқан жоқ. Қалдыбай әрбір 93 жерін жанын ауыртты. Бәрі Қалдыбайға келеді. Қалекең мен ғана жоқ, Қалекең маған мынау керек еді, Қалекең мынау деп оған Қалдыбай жүгіреді. Сосын мына шелектегі оқиға, сосын анау недегі оқиғалар, жаңағы кикілжіңдер арасында, сонда Қалдыбай барып не қалады. Сотта да Қалдыбай жаңағыларды қорғап отырады бәрін. Осының бәрі жүйкесінен түйеді Қалдыбай. Мен айттым бір күні, Қалеке, сен өсесің, уақытың өтеді ғой, сен творчествоның адамысың ғой, сен мына киноңды қолға алсайшы деп. Ана менің бір Тамұқ деген не деректі повесім бар, сол бойынша ол сценарий шықты, осыны шығарамын шығарған деп жүрді, бірақ сол шығаруға мүмкіншілігі болмады. Сценарий өте тамаша, өте өзімді оқып көрдім оны, міне Қалекеңнің қандай жағдайға келгенін. Бір жолы барсам өзі киносын көріп отыр екен, осы Алашырды. Сосын маған айтты, Көлбай Қараш, мына киноны шынымен мен түсірдім ба дейді. Өзінің жағдайына қарап айтып отыр ғой. Енді өз өзі не қылады, бұрынғыдай мүмкіншілік жоқ. Өздігінен қозғалуы да қиын сияқты. Енді кезінде анау өнер академиясы сабақ бергеннен кейін қысқарып қалды ғой. Бірақ сол кездегі шәкірттері қазір қарайласып тұрады екен, күнделікті келіп тұрады екен. Сөз берейікші осы жігіттерге. Соңғы рет барған кезімде кішкене қуанғандай болып отырды да. Жүзіне қуанғандай болып, келесі арғы күні сәрсенбі күні әкімшілік тарапынан жігіттер келеді, мені Астанаға алып баратын болды, ота жасататын болды деп кішкене үміт пайда болғандай болды да, бірақ соңынан сол сұрақ жауапсыз қалды. Неге олар ұзақ созып жіберді осы уақытқа дейін? Одан бері міне 2-3 апта өтіп кетті. Сол кішкене сұрақ сол жауапсыз болып тұр қазір. Кезек-кезек барып тұрасыздар ма жанына? Енді қолдан келгенше барып тұруға тырысамыз. Соңғы рет көбінесе әйтеуір жұмыстан қалт еткенде баруға тырысамыз. Өйткені жалғыз өзі тұрады. Бұрын барған кезде осы өткен жылдары көшеге шығып бір сағаттай серуендеп қайтатынбыз. Өйткені ол кісі айтатын, осы егер күндіз шықпасам, бір сағат жүріп серуендемесем, түнде ұйықтай алмаймын дейді. Жата алмаймын дейді. Ал егер серуендеп шықсам, кішкене 2-3 сағат ұйықтауға мүмкіндік болады дейді. Ал егер осы былтырдан кейін бері, осы соңғы жылдары даже тіпті жаңа сыртқа шығуға да мүмкін жоқ. Жақсы, Ерлан аға, енді сіз жағдайын жақсы білесіз ғой, жаңа қандай ота? Негізі бұл кісі инфаркт пен инсультті қатар алғаннан кейін ғой, иә? Иә, мына Жалаңтоз фильмін түсіріп болғаннан кейін, Жалаңтоз фильмінің өзі, егер мен шатаспасам, бір 50,000 доллардың көлемінде сол кезде осы фильмді түсірген. Бірақ 50,000 доллар деген бұл деген өте аз ақша. Ергенбай ағамыз айтып кетіп отыр ғой, қаражат жағынан өте қатты қиналдық деп. Сол мына соның өзінде де еш нәрсеге қарамай Қалдыбай ағамыз осы Жалаңтоз фильм жарыққа шығарғаннан кейін жан жақтан кейбір нелер Қалдыбай ағаға сөз айтушылар болды, көбейді. Сол мына Алашыр фильмі әрбір 90-дық үшін жанын беретін адам ғой, әрбір 90-дық туралы кино түсіремін деген. Сосын мына Жалаңтоз фильм түсіргеннен кейін ол кісінің бүкіл жылдар бойы жиналған осы ішінде мынау жүйкесі әбден тозғаннан кейін бірден құлап, мына инсульт пен инфарктты бірге алып мынау кардиологиялық ауруханада жатты. Біраз сол жерде дәрігерлер айтқан, Қалдыбай, мына жүрегіңе міндетті түрде операция жасау керек, егер сен
жүрегің операция жасаспасаң, мына түрімен 2 жылда ары кетсе бір 2 жыл өмір сүресің, содан қайтыс боласың. Осыдан бір 8 жыл бұрын сөйтіп айтқан. 8 жыл бұрын. Қазір енді басына отырып айтып тұр ғой. Иә, ана дәрігерге айтты, мен ешқандай операция жасатпаймын. Жасатпайтын себебім, оған менің қаражатым жоқ, көтере алмаймын. Сосын ол операциядан тағы да дәрі-дәрмектер керек. Оған да мен жағдайым жоқ. Одан да мен операция жасатпай қойын, Құдай Тағала, Алла Тағаланың берген өмірімен өмір сүрем деді. Содан бері міне осы 8 жылға жуық уақыт өтті. Қалдыбай ағамыздың жағдайы қазір міне осындай болып отыр. Ал мына соңғы кездері Әуезов аудан әкімшілігі мына Оразалин Еркебұлан Нұрланұлының басшылығымен қазір Қалдыбай ағамыздың денсаулығы қатаң қадағалауда алып отыр. Жергілікті емхана бар, сол жергілікті емханалардың бар дәрігерлерге тапсырма берілді. Соңғы кездері мына Қалқаман ауруханасында жатып шықты да, аяғының бәрі шіріп кеткен, төменгі жағы, тізеден шіріп кетті да, шіріп кеткен себебі ол 8 жыл бойы, жылға жуық, мына күні бойы мына дәрі-дәрмекші, дәрі-дәрмекші келген, мына дәрі-дәрмектің бәрі адам ағзасына соның зияны да өте көп қой. Сол Қалқаманға жатқаннан кейін жағдайы жақсы болды. Мына неде Қалқаманнан шыққаннан кейін оны Астанаға жібереміз деді. Мен кеше ғана осы Әуезов аудан әкімшілігінің мына әкім орынбасарының көмекшісімен сөйлестім. Олар айтады, мына қазір дәрігер тікелейдің дәрігердің қадағалауында жақын арада Астанаға мынау консультацияға жібереміз деген алдым. Негізгі мақсат Қалдыбай ағаның мына миына операция жасау. Егер миына операция жасайтын болса, қандай да болмасын бір кішкене ана дәрігерлердің айтуы бойынша жақсы жазылып кетпесе де әйтеуір бір жалпы түрде бір жеңілдік болады деді. Сол жеңілдік болады деді. Енді қазір ол жауабын күтіп отырсыздар. Иә, соның жауабын күтіп отырмыз. Оған қазір қаражат керек. Оған қазір қарасатқан бір пенде жоқ. Тек қана вот мен 2-3 күнде тамағыңыз, мен де пенсиядағы адаммын. Тамағын істеп апарып беремін. Соны жеп отырады. Әйтеуір бір адам кейде үйін жоғызып, кірін жоғызамыз болды. Бай қарасатқан бір пенде жоқ негізінде. Соған енді қаражат керек. Енді аналар қазір акиматтағылар немеге Астанаға консультацияға апар дейді. Өткенде бірден неге апарамыз деген операцияға. Оны қойып, қазір енді консультацияға апаруларын керек өз қаражаттарымен дейді. Құрметті көрермен, мінекей Алла Жар фильмін түсірген қазақтың режиссері Қалдыбай Әбеновтің халі осындай. Егер көмектескілеріңіз келсе, экранда көрсетілген реквизиттер бойынша ақша жібере аласыздар. Енді ереке қасында жүрсіз ғой, қарайласып жүрген кімдер бар тағы да? Мына шәкірттері келіп тұрады екен, одан басқа кімдер қарайласып тұрады? Құдайға шүкір, шәкірттер отыр. Нұрбике Бексұлтанқызы, қазір Қалдыбай ағамыздың үлкен арманы бар. Артында шәкірттер отыр. Қолымыздан келгенше аңдасаң барып тұрамыз. Үйден кейбір азық түлікті апарып тұрамыз. Соңғы рет мен мына Құрбан айттан кейін Ертай Айғалиұлы екеуміз бірге барып қайтқанбыз Қалдыбай ағаға. Қалдыбай ағаның аманаты бар. Аманатын мына қадір Нұрбике Бексұлтанқызы екеуі кітап жазып отыр. Алла Жар фильмі туралы Қалдыбай аға еш нәрсені ешқандай боямасыз қалай болды, кім аяқтан шалды, кім кедергі жасады, қандай қоғам қайраткерлер, қандай еш нәрсені жасырмай бәрін жазып осы Нұрбике Бексұлтанқызы арқылы Қалдыбай аға диктовать етіп отыр, шамасы келгенше Нұрбике қызымыз жазады. Нұрбикенің өзін сұрайық, қанша уақыт болды жазып жатқандарыңызға? Бір жылдай болды. Бір жылдай болды ма? Қай жеріне жетіп қалды енді? Жалпы кітап жазылып бітті, редакциялап жатырмыз қазір. Редакциялау жұмыстары да бітті. Енді кітаптың жалпы композициясын жасап ала берсе баспаға береміз. Алда қандай жоспар енді? Ол шығарудың өзіне біраз қаржы керек қой. Қаражат тапшылығын әрине алға қойған мақсатымыз бар. Мысалы кітап бар Қалдыбай ағамыздың, мына Алла Жар фильмі қалай түсірілді, тамық деген киноны түсіргісі келеді, сценарий дайын. Сосын мына Аңсар деген үлкен кітабы бар. Сол кітапты қазір Әуезов аудан әкімшілігі қолға алып отыр. Сосын мына Қалдыбай Әбеновте мен сіздердің эфирлеріңізді қолдана тұрып, мына 30 жылдың ішінде бұрын соңды жарияланбаған, бұрын соңды көрсетілмеген Қалдыбай ағамыздың өзінің архивінде сақталып келіп жатқан бір құжатты көрсеткім келеді. Мына егер мына жақынырақ көрсетсеңіздер,
мынау октябрь 1990 жылы Нью-Йорк қаласы, Вашингтон қаласында, Вашингтон, Нью-Йорк және Вашингтон қаласында 1990 жылы екі журналист келіп, Қалдыбай ағадан және бір топ 90-тықтардан үлкен интервью алған. Бұл 90 жылдары бүкіл Америка мен Европаға 62 бет боп осында үлкен кітапша боп шықты да, осының ішінде бәрі жазылған. Қалдыбай ағамыз, міне Қалдыбай Әбенов, 90 ұйымының негізінің қалаушысы ретінде, және алғашқы сол ұйымда кім-кімдер болған, бәрі фамилия, аты жөндері жазылған осы құжатта. Бұл құжаттың ішінде ағылшын тілінде жазылғанмен аударылған жоқ. Ақ қарасы бұрын соңды жарияланбаған, бұрын соңды ештеңке айтылмаған, бәрі жазылған. Міне 30 жылдан кейін көрсетіп отырмыз. Мен бұны көрсетіп атқан себебі бұндай құжаттардың барлығы Қалдыбай ағада. Құжаттарда да видеоматериалдар бар. 30 жыл бойы жарияланбаған Қалдыбай ағамыздың үлкен құнды материалдары бар. 60 сағаттық видеоматериалдар бар. Сонау 89 жылдан бастап 96 жылға дейін бар, 94 жылға дейін сүрген видеоматериалдар бар. Оның ішінде мынау 89 жылы Қазақфильм киностудиясында 90 ұйымы қалай құрылды, Мұхтар Шахановтың комиссиясында қалай жұмыс істеді, конституциялық сот, мынау ар намысым қасіретін және 90 деген қырғыз президенті келген кезде сондай видеоматериалдар бар. Анау Западный кладбище деген бар, сол жерде 168 адам көмілді дейді ғой. Сол жерге барып зерттеп келген кадрлар бар. Жалпы 90-ға қатысты көп видеолар бар дейсіз, өзінде сақтап отыр ғой, не? Иә, өзінде сақтап отырғанда енді Қалдыбай ағамыз осы 60 сағат материалдарды мына бізге аманат етіп қалдырып кетіп отыр. Егер ертең менімен бірдеме болатын болса, осы фильмді жарыққа шығару ретінде мына өзімді Бақтияр Байназарұлы шәкірті, Нұрбике Бексұлтанқызын, енді Құдай бұйырса кейін Көлбай Адырбекұлын осы фильмге бәрін бірге шығарыңдар деп отыр. Жақсы түсінікті. Енді 90-шылардың тарапынан қандай бір көмек бар ма? Жансай апай, сіздер қарайласып тұрсыздар ма, хабарласып? Енді біз анда сонда ғана барамыз. Бір жағынан мен басынан айтсам, шын мәнінде осы 90-шылардың басын қосып, бірінші ұйым құрған сол Қалдыбай. Осы секіріп, шашып, мына иығына түсіп, жылдам жүріп, бәріміздің басымызды қосып ұйым құрған. Қазір оның бәрі бір толған желтоқсан болып кетті, ал шынайы желтоқсанды. Осы түрмеден келіп атқан бәрімізді тауып, іздеп басымызды қосқан Қалдыбай еді. Ал енді қазір кім көрінген желтоқсан болып отыр. Ал енді Қалдыбайдың қазіргі жағдайы байланысты меніңше өзінің мінезіне. Бұл өнер адамы өзі бір жағынан шыншыл. Соның барлық оқиғаны өзінің жүрегінен өткізеді. Өте нәзік жанды адам. Сондықтан осындай ауруға шалдығып отыр. Мен дипломдық жұмысым осы Қалдыбай Әбеновтің түсірген «Алла жар» фильміне арналды. Сол дипломдық жұмысымды жасау барысында жалпы Қалдыбай ағай маған тек ұстаз болған жоқ, рухани, шығармашылық тірек бола алды. Одан кейін мен ол өзімнің дипломдық жұмысымды Шабыт фестиваліне қатысып, үшінші дәрежелі лауреат атандым осы «Алла жарды» көрсету арқылы. Жалпы ол менің фильм деуге келмейді, студенттік шолу, студенттік көзқарас осы «Алла жар» фильміне деген. Сондықтан соңғы рет Қалдыбай ағайды мен осы екі апта бұрын емханада көрдім. Енді халы мүшкіл, әрине, денсаулығы. Бір Алладан сұраймыз енді денсаулығын. Мынау «Алла жар» фильмі бүгінге жетпеуі мүмкін еді. Бір жолы Қалдыбай қазақ фильмге барса, «Алла жардың» табақшалары мен есімі шашып тастаған екен. Енді құрдымға апарған ғой соны. Сосын өзі шошып кетіп, дереу бәрін жинап, өзі үйіне кірген. Ана жаңа жинап отырған, сол ненің табақтары арнап тұрған деп. Ал енді бұған қазір мемлекеттік қамқорлық болмаса мына киноға деп, онда бұл киноның несі тағдыры қалай болатыны белгісіз. Ал енді бұл енді бүгінгі күннің мәселесімен қарамау керек, бүгінгі күннің көзқарасымен қарамау керек. Бұған келешектің көзқарасымен қараған биліктегі адам бар, бұған қалай да көңіл бөлу керек. Елмесе болмайды. Бұл өте маңызды тарих үшін, болашақ үшін, ұлттың рухын көтеретін кино. Бұл міне сол үшін бұған үлкен маңыз беру керек.
Құрметті көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік. Мінекей Аллажар фильмін түсірген Қалдыбай Әбенов ағамыздың жағдайын көріп отырсыздар. Егер көмектесем десеңіздер, экранда көрсетілген реквизиттер бойынша ақша жібере аласыздар. Бір екі жыл бұрын Қалдыбай 2015 жылы осы Қалдыбай ағамыздың жағдайына байланысты банктен шот ашқанбыз. Сонда бір жылдың ішінде бүкіл республика бойынша 340 мың теңге ақша түсті. Ол 340 мың теңге девальвация кезінде, девальвацияның бәрі, ақшаның бәрі түк болмай қалды да, Қалдыбай ағаның мына қолдан жүрген күнделікті дәрілеріне де арендегенде жетті. Ал енді мына Аллажар фильмінің қорытындысы келетін болса, 1990-тар Құдайға шүкір қазір бәрі ақталып отыр ғой. Барлығы тек қана осындай бір қайсар мінезден жігерліктің арқасында мына Қалдыбай ағамыздың мына Аллажар фильмінің фильмі көптеген желтоқсандықтардың ақталуына да негізгі күш болып саналады. Бір жағдай айтып кететін. Сонау 90-шы жылдың ортасында Аллажар фильм жарыққа шығар кезде Қалдыбай аға Қазақфильм киностудиясында президент аппаратынан, мемлекеттік қауіпсіздік комитетінен, прокуратурадан, соттан және тағда басқа да осы билікте отырған адамдар бәрін Аллажар фильмін шақырады. Олар өздері көрсін өз көздерімен. Ол кездесуде бір топ желтоқсандықтар да бардық біз. Егер анау прокуратурада, тағы КГБ-де отырған адамдар мына Аллажар фильмдегі көрсетіп атқаны барлығы өтірік, бұл дұрыс емес десе, біз олардың сөздерін жоққа шығаруға желтоқсандықтар ретінде біз айтуға дайынбыз деп барған. Осы фильмді Қалдыбай аға биліктегі адамдарға не себептен жеке көрсетті? Олар түсінсін деп өз көздерімен. Себебі олар мына тек қана жазалап қана қоймай, артында көптеген мыңдаған ананың көз жасы жатыр екен. Бұл жігіттерді сондықтан осы ақтау керек. Ертең сотқа қандай да болмасын бір қағаз баратын болса, 90 азаматтарына тікелей дұрыс көзқараспен қарауларын сұрайын деп Қалдыбай аға айтқан. Сонда фильмнің бәрі бітті, біткеннен кейін енді біз реакцияны күтіп отырмыз ғой, атмосфера қандай болады деп. Сонда ана сол кездегі ана биліктің адамдары біраз орындарынан тұрып, барлығы Қалдыбай ағаны қолынан ұстады. Бұл күтпеген жағдай болды. Барлық қолдарынан ұстады да бізге шығармашылық табыс тілеп бәрі қайтты. Енді Қалдыбай ағамыздың мұндай халге түскені өте өкінішті. Енді қолымыздан келгенше көмектесейік. Тезірек сауығып кетуін тілейміз. Қарайласып тұрыңыздар. Енді бұйырса жаңағы кітабы шықса, соған қаржылай көмек болса дейміз. Көрермендеріміз естіп отырған шығар. Ал ардақты ағайын, бүгінге осы, қолда барда алтынның қадіріне жете білсек игі еді. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.